Сәлеметсіздерме, 9 сынып оқушылары, каналыма қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоны көріп көріңіздер. Бүгін мен сіздерге дүниежүзі тарих пәніне арналған жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. 20-ші ғасырдың екінші жартысындағы, 21-ші ғасырдың басындағы ғылым, білім, технология және де 20-ші ғасырдың екінші жартысындағы, 21-ші ғасырдың басындағы мәдениет бөлімдері бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы әлемдік ғылымның дамуында Байқоңыр ғарыш айлағының маңызы қандай, қоғамның рухани дамуында бұқаралық мәдениеттің әсері қандай. Оқу мақсаты адамзат өркениетінің дамуының үлгілеу арқылы жаһандық мәселелерді шешуге ғылым мен білімнің маңызы туралы қорытынды жасау. Қоғамдық сананы қалыптастырудағы бұқаралық ақпарат құралдарының рөлін анықтау. Бағалау критерийі, яғни жаһандық мәселелерді шешуге ғылым мен білімнің маңызы туралы қорытынды жасайсыздар. Қоғамдық сананы қалыптастыруға бұқаралық ақпарат құралдарының рөлін анықтайсыздар. Ойлау дағдылары, яғни жоғары деңгейде аңдалу, орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық, сіздердің назарларыңызға сурет берілген, яғни бұл суретті сіздер Байқоңыр ғарыш айлағын көріп отырсыздар. Жалпы соғыс деңгейі жылдарда, екінші дүниесоғыс жылдарындағы басталған ғылым мен техникалық қарқынды дамуы жалғасты. Сол кезеңде радар пайда болды. Реактивті ұшақтар мен ракеталар жасалды. 50-ші жылдардың ортасына қарай бірінші реактивті ұшақ пайда болды, яғни кеңістік ту 104, французы Кравель, американдық Боинг 707, КСРО мен ақш құқаралық баллистикалық зымырандар жасалған. Яғни зымыран қозғалтқышының жасалуы және де ол 1961 жылдың 12 сәуірінде бірінші ғарышкер Юрий Гагариннің ұшуы ғарыш кеңістігінің зерттеуінің басталуына белгілі болды. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Байқоңыр ғарыш айлағының әлемдік ғылымның дамуындағы маңызды дәлел келтіріңіздер. Яғни үш дәлел келтіреміз. Біріншіден мұнай мен газдың кен орындарының нақты орналасуын ғарыштан ғана көре аламыз. Күнделікті ауа райын бақылауға және алдын ала жорамалдауға мүмкіндік береді. Шикізат тасымалында пайдаланып отырған құбырлардың желісінен ғарышқа дейін байқауға болады. Екінші тапсырмаға тоқталайық. Жаһандық мәселе шешуге ғылым мен білімнің орны туралы мысалдар келтіріңіздер. Ғылымға тоқталайық. Жалпы ғылым бізде бұл екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі адамзат қираған дүниені қалпына келтіру үшін жұмыс жасай бастады. Яғни жаңа кәсіпорындар мен ғылыми мектептер құрылды. Яғни ғылыми техникалық революция мен ғтп, яғни ғылыми техникалық прогресс пайда болды. Соның бірі бізде гендік инженерияны айталамыз. Бірінші дәлел ретінде гендік инженерия бұл хромосомаларда ДНХ-ны дискрепцияланып қышқылынан, яғни тұқым қуалаудың, яғни тұқым қуалаудың материалдық тасымалдау үшін ашуға қабілетті генетика саласында ғалымдар үлкен жетістікке қол жеткізді осының арқасында да. Яғни ДНК формуласының құрылысын 1953 жылы британдық биофизиктер Крик пен Уиллингс, америкалық биохимик Джеймс Уоттспен бірге анықтады. Яғни ғалымдар ДНК-ны бөлек гендерге бөліп, олардың бір-бірімен байланыстыра білді. Осылайша генеттік инженерия негізін қаланған ген. Екінші ғылыми іс-шаралар, мысалы экспо кез келген жаһанда проблемаларды және олардың шешуін ғылыми және ғаламдық тұрғыда қарастыру болды. Білім саласына тоқталатын болсақ, жалпы білім саласы ғылыми техникалық дәуір кезінде батыстың көп деген елдерінде ғылыми өндірістік интеграциясына тән болды. Яғни соның нәтижесінде ғылыми өндірістік кешендер мен технополистер пайда болды. Екінші дәлелге келтіретін болсақ, жалпы соғыстан кейін кезеңде ғылыми техникалық революция қажеттілігі білім беру жүйесінде елеулі өзгерістерді талап етті. Яғни 21-ші ғасырдың басындағы жылдам технологиялық өзгерістерге байланысты өнеркәсіпте қызмет көрсету және басқа да қоғамдық қызмет түрлеріне күрделі техника және де заманауи технологиялар пайдалану, сондай-ақ гуманитарлық саладағы қызметкерлердің күнделікті көп ақпаратты игеру үшін өз білімдері мен дағдыларын өмір бойы жетілдіретін қабілетті жоғары білікті қызметкерлерге сұраныс арту болды. Әсіресе бұл еңбек нарығындағы қажетті дағдылар мен біліктілікті қалыптыру үшін жаңа білімді өз бетінше игеру мүмкіндігі жоғары бағаланып отырған екен.
Сонымен қатар білім беру мәдени және де білім құндылықтарын үйрету ересек өмірге дайындау тәсілі ғана емес, сонымен қатар өзгермелі әр түрлі постиндустриалды әлемдегі өмірге ілесе бейімделудің маңызды құралына айналып отырды, яғни білімнің саласы. Так, үшінші тапсырмаға тоқталайық оқушылар. Бізде қоғамның рухани дамуына бұқаралық мәдениеттің әсеріне мысалдар келтіріңіз дейді. Яғни біз үш мысал келтіру керекпіз. Бірінші, бұқаралық ақпарат құралдары, яғни бұл газет журналдар, радио, теледидар, интернет блогтар және тағы да басқа ақпараттарды көбейтеді. Яғни аудиторияға үнемі ықпал жасап отырады. Арнайы бір адамдар тобына бағытталады. Екінші, бұқараға ықпал ету құралдары. Бұл бізден жарнама, сән кино, бұқаралық әдебиет әрдайым аудиторияға ықпал жасай бермейді, яғни орташа талғамдағы тұтынушыларға арналады. Үшінші, коммуникация құралдары, яғни бізде бұл ғаламтор, телефон, адамдардың өзара тікелей байланысуына мүмкіндік береді және де жеке басқа қатысты ақпараттарды беруге қызмет етеді. Сонымен қатар бұқаралық коммуникация құралдары қоғамға әсер етпей қоймайды. Ол ақпараттарының сипатына қарай қоғамға да елеулі өз үлесін тигізіп отыр. Оқушылар, жалпы бізде шиынтық бағалау тапсырмасы 10 балдық жүйемен бағаланады. Видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде жиынтық бағалау тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар.